Сәлеметсіздер ме, 6 сынып оқушылары? Бүгін біз 100-ші беттегі City Park тақырыбы бойынша тапсырмаларды өтетін боламыз. Мына жерде бірінші мәтінді оқып, сосын ары қарай жаттығу жұмыстарын орындауымыз керек. The First President's Park, Алматы. Тұңғыш президент саябағы дейді, Алматы дейді. Park are the lungs of cities. They are places to relax and get some exercise. They are usually away from traffic and pollution, so the air is cleaner in them. They are also good places to enjoy time with the family, so new parks are always welcome. One of the newest and the best is the First President's Park. However, this park is more impressive than most neighborhood parks. Some people think it will become the most beautiful park in the country. It's a large park, 1.5 kilometers from end to the end, and the city created it in honor of Kazakhstan's first president Nursultan Nazarbayev. Саябақтар қалалардың манағыдай лаңс өкпесі дейді, иә. Олар демалуға және жаттығулар жасауға арналған орындар. Олар манағыдай әдетте көлікпен ластанудан алыс дейді. Сондықтан олардан ауа райы таза болады дейді. Сонымен қатар отбасымен бірге жақсы уақыт өткізетін жақсы орындары бар дейді. Сондықтан жаңа саябақтар әрқашан жақсы болады дейді, иә. Жаңа және ең жаңа жақсы деген манағы жақсы дегені дейді, тұңғыш президент саябағы дейді. Бұл саябақ көптеген көрші саябақтарға қарағанда өте жақсы дейді. Кейбіреулер бұл елдегі ең әдемі саябаққа айналады деп ойлайды. Бұл үлкен саябақ, басынан аяғына дейін 1,5 километр, және қала Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың құрметіне салынған дейді. Ары қарай, you enter it through a grand colonnade at the north end of the park, the site closest to the city center. It's the biggest building in the park and part of a formal area with fountains, seats, paths, and flower beds. Not all the park is formal. It has lots of trees, particularly spruce, and these wood areas provide natural habitat for animals and plants. The beautiful Trans Ili Alatau Mountains to the south of the park give the park a spectacular setting. The park only opened in 1911, so the trees are still small. As the trees grow, the park will provide a cool area to escape to, away from the heat of summer, and a place to enjoy special events such as the annual Almaty First Love Music Festival, one of the liveliest festivals of the summer. Осы саябақтың солтүстік шетінде қала орталығына жақын жағында колонка арқылы кіресіз дейді, иә. Бұл парктегі ең үлкен ғимарат және субұрқақтар, орындар, гүлзарлар, ресми аумақтары бөлігі бар дейді. Барлық саябақ ресми емес. Онда көптеген ағаштар, әсіресе шарлар бар, және шыршалар бар дейді, және ормандар. Жерлер, жануарлар мен өсімдіктердің табиғи мекендегі ортасын қамтамасыз етеді. Саябақтың оңтүстігіндегі әсем Алатау таулары саябаққа керемет көрініс береді. Саябақ 2011 жылы ғана ашылған, иә. Сондықтан ағаштар әлі кішкентай. Ағаштар өскен сайын саябақтың ыстығы да салқын бола бастайды. Ең жақсы фестивальдардың бірі жыл сайынғы дейді, Алматыдағы музыка фестивалі сияқты ерекше іс-шараларды тамашалауға мүмкіндік береді. Келесі, exercise 1. Look at the words, draw a table in your notebooks and write the words in the correct column. Бұл жерде қорапшаның ішіндегі сөздерді екі топқа бөліп жазуымыз керек, яғни countryside and parks, ауылдағы және парктегі деген, иә. Trees, ағаштар, мына жерде мен көрсетіп жіберейін. Countryside дегенде мына жерде мен мынандай алып көрсеттім. Countryside, ауылдағы дегенге мен trees, ағаштар дедім.
Так, мына жерде path жолдар, plants өсімдіктер, grass так, шөп, animal жануар, иә. Parks манағы саябақтағылар, flower гүл, seed гүлзарлар, нелер, орындықтар, statues так, мына жерде statues бар ма? Statues мүсіндер. Так, fountains фонтандар және stands стендтер, иә. Exercise 2 екінші жаттығу бойынша мәтінді оқып отырып true false жасауымыз керек. Мына жерде жауабы бар. The first true дұрыс, 2 true дұрыс, 3 false дұрыс емес, 4 false дұрыс емес, 5 true дұрыс, 6 true дұрыс. Exercise 3 үшінші жаттығу бойынша үшінші жаттығудағы кестеде біздерге қалай берілген adjective сын есім, comparative салыстырмалы шырай, superlative күшейтпелі шырай. Мына жердегі сөздерді жазуымыз керек, мен соларды ғана көрсеттім мына жерде сіздерге. Big, bigger, the biggest. New, newer, the newest. Lively, livelier, liveliest. Beautiful, more beautiful, and the most beautiful болады. Мына жерде тек more дегенге сіздер ойлап қалмаңыздар. More beautiful және most beautiful болады. The most beautiful болады. Так, good, better, best, bad, worse, the worst, far, farther, the farthest, impressive, more impressive, the most impressive. Exercise 4. Төртінші жаттығуда сөйлемді толықтыруымыз керек. Мына жерде жақшаның ішіндегі сөздерді салыстырмалы және күшейтпелі шырайға мәтіннің мағынасына қарай сөйлемдерін қойып шығамыз. The highest, the best, the most popular, the farthest, and the most interesting. Exercise 5. Бесінші жаттығуда answer the question, write full sentence. Бесінші жаттығу бойынша бесінші жаттығуда біздерге сұрақтарға жауап бер, толық сөйлемдер жазыңыз дейді. Мен мынандай қылып сіздерге көрсетейін. Үлкенірек қылып көрсетейін. If you want to relax, it is our central park, and if you want to entertain, it is shopping mall. Бұл бірінші сұрақ бойынша. The biggest park that I've been to is Достық парк. Екінші сұрақ бойынша. The friendliest person I know is my mother. She is so kind and generous. Үшінші сұрақ бойынша. The best film I've ever seen in called Dune. Бұл төртінші сұрақ бойынша. Келесі. I have traveled to the USA. It is 24 hours of flight. Келесі алтыншы сұрақ бойынша. The best month of the year is April and there isn't any worst month for me. Келесі алтыншы жаттығу бойынша. In pairs, decide what makes a good park, draw the park, then show it to the class and explain what is in it. Бұл жерде алтыншы жаттығуда жұптасып жасайсыздар, қасыңыздағы көршіңізбен бірге. Саябақ туралы дейді, өзіңіздің бір өзіңіздің тұратын жеріңіздегі саябақ туралы суреттеп жазыңыздар. Мынандай қылып мысал көрсеттім. This is our park. It's got lots of various trees like spruce, oak, pine. It also has a small lake to the north of the park. It has formal and informal parts. The park is a big playground for children with lots of attraction. For families, it has great places for picnic as the grass is green there. Бұл біздің саябақ, онда шырша, емен, қарағай, және тағы да басқа көптеген ағаштар бар дейді. Оның саябақтың солтүстігінде шағын көлі бар, және бейресми бөліктері бар. Саябақта көптеген аттракциондар бар, балаларға арналған үлкен ойын алаңдары бар деп жазғанбыз. Мұнда отбасылар үшін, пикник үшін тамаша орындар бар. Өйткені ол жерде бәрі жап-жасыл деп жаздық, Егер өздеріңіздің ойларыңыздан тағы да қосқыларыңыз келсе, қосып жазуға болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Арнаға тіркеліп лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, келесі сабақта кездескенше.